Қатерлі дерт болды. Аллаға сансыз шүкір, қазір жеңіп, алдарыңызда міне. Бізге сразу төртінші стадиямен бірақ түскенбіз. Білесіздер, төртінші стадия ол жазылу мүмкіндігі өте қиын. Даже жазылмайды төртінші стадияға түскен адам. Аллаға сансыз шүкір, 8 химияның арасында осы өнімдерді қосып пайдалану арқылы біз жеңіп шықтық. Ой, рахмет. Құрметті достар, сонау Отырар ауданынан сіздерге осындай бөлісу үшін келіп отқан екі әпкемізге бір қатты қошемет соғып қойсаңыздар болады. Қандай өнім? Мен тұңғыш қызым бұл. 14 жасында қойылды диагноз. Оған дейін біз онкология деген даже не екенін білген жоқпыз, түсінген де жоқпын. Өзім бала босанып үйде отырдым. Әкем, әкесімен мамам жүрді басында. Бір жыл, почти 2 жыл күрестік. Қазір толық айығып отыр. Медицинада аяқтан болды негізі остеосаркома. Өкпеге метастаз тасталды. Даже ана Түркияға шықтық біз. Дальше қалай жеңеміз, қалай құтыламыз бұл дерттен деп. Айығу өте қиын нәрсе ғой негізі, білген адамға. Үзбей осы витамин А плюс, Б плюсті ішті, химиядан кейін хлорелла ішті. Сонда бойына берілген химия лечениенің барлық ауыр дертін сол бір хлорелламен күшті жеңіп шықты. Қазіргі таңда ешқандай медицинадан көмек алмаймыз. Тек қана өзіміздің осы компанияның БАДтарын пайдаланамыз мықты иммунитет үшін. Аллаға сансыз шүкір, осы компанияны Қазақстанға әкеліп отырған Арман Тоқсанбаевқа және де менің Қызылорда қаласынан Алуа ханымға үлкен рахметімді айтамын. Керемет, қандай керемет. Осы сәтті пайдаланып